Қармақшы ауданында жеке акушерлік гинекологиялық емдеу орталығы ашылды. Медициналық нысан соңғы үлгідегі медициналық қондырғылармен жабдықталған. Раяш Құрманбаева медицина саласына ширек ғасырға жуық ғұмырын арнап келеді. Бүгінде ашып отырған емдеу орталығы қанша жылғы тәжірибемен еңбектің нәтижесі. Бұл жерде жүкті әйелдер мен босанған аналарға акушерлік гинекологиялық және консультациялық диагностикалық көмек көрсетіледі. Сондай-ақ түрлі амбулаториялық ота жасалып, ем-дом тағайындалады. Жылда қаншама жылда, мысалы, алдыма 650-700-800 әйелге алдыма өтеді. Солардың мысалы аман-есен босануына, әрі қарай үйіне аман-есен семьясына қосылуына өз үлесімді қосып келемін. 2001 жылдан бастап аудандық акушер бас акушер гинекологқа жұмыс істеп келемін. Осы кезге дейін қазір президент бөлімінде жұмыс істеймін. Қосымша мына осы орталықты ашып жатырмын. Әрі қарай осы жұмысты жалғастыру үшін мақсатында аудандық кәсіпкерліктің қолдауы болды. 3 миллион сом қайтарымды көмек алдым, несие алдым. Колпоскопия деген аппарат бар, соңғы шыққан соны алдым, сосын жатыр мойнына отыз жасайтын аппарат алып отырмын. Бұрын енді жалғыз ғана мемлекеттік мекеме болатын болса, енді бізде жеке мекеме болды. Екеуінің ортасындағы бәсекелестік осы біздің дамуымызға ықпал етеді. Өте ауыр сала, акушерство, гинекология бұл біздің ең бір көрсеткіштерімізді соны көрсететін сала. Акушерлік гинекологиялық емдеу бөлімшесі соңғы үлгідегі медициналық қондырғылармен жабдықталған. Мұнымен қоса орталықта күндізгі стационар жұмыс істейді. Яғни ем қабылдаған аналардың күтінуіне жағдай жасалған. Мұндай орталықтың ашылғанына әсіресе аудан жұртшылығының әйелдер қауымы дән риза. Талай адамның анау елді мекеннен келіп көріне алмай кетіп атқан қаншама сан мыңдаған аналардың тілегі орындалып Раяш доктор деген емдеу орталығы ашылып атыр. Біз халықтың атынан қуанамыз. Сонша жерден келгенде еңбектері қайтып, мінекей осы жерде жеке клиникада ертең жақсы денсаулықта дүнияға жақсы келешектің жақсы перзенттері келеді деп ойлаймын. Ана құрсағындағы бала мен босанушы әйелдердің жай-күйін бақылауда ұстайтын орталықтың жұмысы қауырт. Жүкті әйелдер мен босанушы аналарға қызмет көрсететін қызметкерлерге де жүктелетін жауапкершілік зор болмақ. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.